Алакөл алаулары. Осындай атаумен Шығыс Қазақстанда халықаралық жастар фестивалі өтті. Жастар лагеріне елдің 16 облысымен қатар шетелдік студенттер қатысты. Шара жастар саясатының халықаралық деңгейде тәжірибе алмасу алаңына айналуын көздейді. Айта кету керек, облыста мұндай шара алғаш рет өткізілді. Талайды табиғатымен тамсандырған шығыс жері меймандарды бейжай қалдырмады. 250 студенттің басы қосылған фестивальде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Оның бірі ұлттық ойындар шетелдік қонақтардың қызығушылығын тудырды. Тәжірибе алса, біз мұнда семинар оқимыз, сол тәжірибені жинақтап, студенттер өзіне қалыптастырып алса деген ойда. Жазғы лагер көрші мемлекеттерде бұрыннан қалыптасқан, өзге елдің жастары бір-бірімен етене араласуы туыстықтың белгісі. Сондықтан аталмыш шара тың идеялар мен жаңашылдыққа бет алған жастардың ел мүддесі үшін тізе қосып пікір алмасуына мол мүмкіндік береді. Бұл шара бір-бірімізбен тәжірибе алмасуға септігін тигізеді. Болашақта Қазақстанның жастарын біздің елде көргіміз келеді. Өзара байланыс жалғасын тапса деген ниеттемін. Белсенді білімді жастар қай елдің болмасын көшін бастайды. Бір апта бойы жазғы лагерде оқыту-сауықтыру шараларынан бөлек ұлттық құндылықтарға баса көңіл бөлінді. Көрші елдің қонақтары елде жүргізіліп отырған жастар саясатымен жақын танысты. Биылғы жылы бірінші рет біз алакөл алауларын өткізіп отырмыз. 250 студент келді. Барлығы жастар, сондықтан да бұл жердегі негізгі көздеген мақсат бұл жастардың бір-бірімен танысуы, екіншіден облысты көрсету, облыстың әлеуетін көрсету, үшіншіден біздің облысымызда қолға алынып жатқан пилоттық жобалармен таныстыру. Фестиваль аясында ұтқырлық танытқан жастар жоғары марапатталды. Осылайша халықаралық ықпалдастықтың бағыты ел жастары арасында жаңа деңгейге көтерілді. Зәуре Елдарқызы, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстаннан.